саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Номері 8-ші дәріс тақырыбы. Физикалық есептерді шығарудың әдістемесі мен тәсілдері. Сабағымыздың жоспарына тоқталу өтейік. Бірінші қарастыратын сұрағымыз физикалық есептердің маңызы және классификациясы. Екінші қарастыратын сұрағымыз физика есептерін шығарудың тәсілдері мен әдістемесі. Физикалық есеп дегеніміз ол оқушының алдына қойылатын қандай да бір проблема. Оны шешуде белгілі бір логикалық ақыл ой қызметі жүзеге асып, физикалық эксперимент жасалынып, математикалық аппарат қолданылады. Оны шешуде белгілі бір логикалық ақыл ой қызметі жүзеге асып, физикалық эксперимент жасалынып, математикалық аппарат қолданылады. Есептер шығарудың маңызы олардың оқу үрдісіндегі орнына тоқталатын болса, физика пәнінен есеп шығару оқу үрдісінен бөліп алуға болмайтын бір бөлігі болып табылады. Себебі ол физикалық ұғымдарды қалыптастыруға, студенттердің физикалық құбылыстарды оқып үйренуіне, ойлау қабілетін дамытуға, білімдерін нақтылауға, оны практикада қолдана білуге үйретуде маңызы зор. Есептер шығару физикалық заңдарды оқып үйренуде тереңірек және нақты білім алуға, алған білімдерін берік меңгеруге, логикалық ойлау қабілетінің дамуына, белсенді болуына, физика пәніне деген қызығушылығын арттыруға, алға қойған мақсатқа жетуде табандылыққа, өзіндік жұмыс істеу, өз бетімен білім алу дағдысына ие болуға көмектеседі. Есептер шығаруды мына жағдайларда қолданады. Яғни, біріншіден, проблемалық ситуация туғызуда. Екіншіден, жаңа мәлімет беруде. Үшіншіден, практикалық іскерлік пен дағдыларды қалыптастыруда. Төртінші, білімін, яғни нақтылығын және тереңдігін тексеру кезінде. Бесінші, яғни материалдарды бекітуге, қайталауға. Алтыншы, техникалық құрылғылардың жұмыс істеу принциптерін түсіндіруде. Жетінші, студенттердің шығармашылық ойлау қабілетін жетілдіруде. Физика есептерінің оқу үрдісін ұйымдастыруда алатын орны ерекше. Студенттерге есептерді шығарып үйретудің мынандай тәсілдерін беруге болады. Бірінші, оқытушы есепті оқып, талдау жасап, әртүрлі сұрақтарға беру арқылы студенттерді есеп шығаруға жұмылдыра отырып, тақтаға есепті өзі жазып, берілгенін жазып көрсетеді. Мұндай тәсіл жаңа сабақты түсіндіріп болғаннан кейін қолданылады. Оқытушы орташа қиындықтағы есепті таңдап алғаны дұрыс. Екіншіден, есепке талдау жасап, талқылау. Оқытушының басшылығымен бүкіл топ болып талқыланып, одан кейін бір студентті тақтаға шығарып, қалғандары орындарында шығару. Мұнда тақтаға орташа оқитын студентті шығарған дұрыс. Себебі жақсы оқитын студент есепті тез шығарады да, қалғандары оған ілесе алмай қалады. Ал нашары тіптен шығара алмай қалады. Үшіншіден, оқытушы қандай есепті шығару керектігін айтады. Студенттер оны өзінше орындайды. Мұндай оқытушының әр есептің түріне қарай кететін қателерге кеңес беріп отырғаны жөн. Мұнда студенттерге әр деңгейдегі есеп карточкаларын жасап,
өздік жұмысты сол арқылы орындаса да болады. Физика есептерінің классификациясына тоқталып өтейік. Мына кестеге назар аударып қарасаңыздар, бұл жерде физика есептерін классификацияға бөлінген көрініп тұр, және де осы классификациясына сәйкес есеп түрлері де көрсетіліп тұр. Енді осыларға тоқталып қарайық. Сонда физика есептерінің классификациясы мазмұнына қарай, берілу тәсіліне қарай, қиындығына қарай, шығару әдістемесіне байланысты болып бөлінеді. Енді сол бойынша есеп түрлерін қарастырайық. Мазмұнына қарай классификациясын қарастырайық. Мазмұнына бойынша механика, молекулалық физика және термодинамика, электродинамика, кванттық физика болып бөлінеді. Берілу тәсіліне қарай мәтінмен берілген, суретпен берілген, графикпен берілген сұрақ есептер болып бөлінеді. Қиындығына қарай жаттығу, орташа, қиын, шығармашылық болып бөлінеді. Шығару әдістемесіне байланысты сапалық, есептеу, эксперименттік, графиктік болып бөлінеді. Шығармашылық есептердің өзі іздену, яғни неге деген сұраққа жауап іздейтін есептер, конструкторлық, яғни қалай жасау керек деген есептер болып бөлінеді. Шығармашылық есептер, есептер жинағында жұлдызша арқылы ерекшеленіп тұрады. Оларды топтағы физика пәнін жақсы оқитын студентпен жұмыс істеген кезде, олимпиадаларға қатысатын студенттерге беріп, шығартып үйреткен кезде пайдалануға болады. Есептің берілу тәсіліне қарай төрт түрге бөледі. Мәтінді, графиктік, сұрақ есептер, сурет есептер болып бөлінеді. Мұндай бөлінудің өзі шартты түрде. Себебі кей есептер суретімен, графиктермен қоса жүреді. Есептер шығарылу әдістемесіне байланысты сапалық, сандық, немесе есептеу есептері графиктік, эксперименттік болып бөлінеді. Мұндай бөліну қажетті және маңызды. Себебі оқытушының студенттердің математикалық дайындықтарына қарай есеп таңдауына көп септігін тигізеді. Сапалық есептердің физикалық құбылыстар мен заңдылықтарды оқып үйренуде маңызы өте зор. Мысалы, тербелісті оқып үйренгенде, бірінші, алты бақанға бір адам емес, екі адам отырса, тербеліс периоды өзгереді ме? Деген сұрақ. Екінші сұрағымыз, серіппедегі дененің массасын екі есе арттырсақ, оның тербеліс периоды қалай өзгереді? Үшіншіден, егер де дене бекітілген серіппені қатаңдығы бұрынғыдан екі есе артық серіппемен ауыстырсақ, дененің тербеліс периоды қалай өзгереді? Деген сапалық есептерді шығару арқылы тербеліс периодын анықтауға берілген формулаларды студенттердің естерінде қалдырып бекітуге болады. Әрі олар оның практикада күнделікті өмірде қолданылуымен танысады. Сапалық есептердің ерекшелігі мұнда студенттердің ойын жинақтап, белгілі бір физикалық құбылыстардың мағынасын ашуға көмектеседі. Оларды логикалық ойлау арқылы физиканың заңдылықтарына сүйене отырып шығарады. Мысалы, суға көлемдері бірдей мыс және алюминий кубтар батырылған. Осы кубтарға шама жағынан бірдей кері келуші күштер әсер ете ме? Есептеу есептеріне тән қасиет берілген сұраққа жауапты тек математикалық амалдарды қолдана отырып табуға болады. Шығарылудағы математикалық тәсілдерді қолдануға байланысты
есептер арифметикалық, алгебралық, геометриялық болып бөлінеді. Осылардың ішінде көп қолданылатыны алгебралық. Есептеу есептері физикада жиі кездеседі. Соның ішінде шамалылардың сан мәнімен берілген есептер көп. Қазіргі кезде есептегіш құралдардың көптігін ескерсек, мұндай есептерді шығару көп қиындық туғызбайды. Әйтсе де физика пәнінің мұғалімдері таза физикалық есептерді, шамалардың сан мәндерін берілмеген есептер уақыт үнемдеу үшін көптеп шығарылған дұрыс. Эксперименттік есептерді шығару үшін арнаулы құрал жабдықтардың көмегімен тәжірибе жасап, нәтижесінде алынған шамалар арқылы есеп шығарылады. Эксперименттік есептерді шығару үрдісінде студенттердің қызығушылығы артып, бақылағыштығы дамып, құрал жабдықтармен жұмыс істеу дағдылары мен икемділіктері жетіледі. Студенттер физикалық құбылыстар мен заңдылықтарды тереңірек танып біледі. Графиктік есептер деп, график бойынша берілген есепке керекті шамаларды анықтап шығаруға болатын есептерді айтады. Графиктік есептерді шығару үрдісінде графиктерді салу, графиктерден қажетті шамаларды тауып, есептеулерде қолдана білуге дағдыланады. Графиктерді салу, тұрғызу кезінде студенттер физикалық шамалар арасындағы функциялық тәуелділігін түсінуге, ұқыптылыққа үйренеді. Яғни олардың танымдық және политехникалық мәні өте зор. Графиктік есептер бұл есеп шығару барысында графиктер қолданылатын тапсырмалар. Графиктердің есептерді шешудегі роліне қарай оларды екі түрге бөлуге болады. Сұрақтардың жауабын графиктер тоғызу нәтижесінде табуға болатын тапсырмалар. Екіншісі, сұрақтардың жауабын графикті талдау арқылы табуға болатын тапсырмалар. Есеп шығару физиканың оқыту үрдісінің ұдайы бөлінбес құрамды бөлігі болып саналады. Өйткені ол физика сабақтарының түгелдей барлық түрлері мен кезеңдеріне және сыныптан тыс жұмыстарында орындалады. Есеп шығару физиканы оқытудың әдістері, тәсілдері, амалдары ретінде әр жақты мағынада қолданылады. Физикалық есептерді шығарудың мынадай маңызы бар. Біріншіден, оқушылардың логикалық және физикалық ойлауын дамытады. Математикалық амалдар мен түрлендірулерді орындауға жаттықтырады. Физикалық заңдар мен эксперименттің сандық және сапалық мағыналарын ашады. Екіншіден, физикалық құбылыстар мен заңдылықтардың практикалық маңызына және өмірмен байланыстылығына көз жеткізеді. Үшіншіден, мектеп оқушыларын тапқырлыққа, өз бетінше жұмыс істеуге, еңбек сүйгіштікке, қиындықты жеңу төзімділігіне үйретеді. Еңбек жігерлерін қайрайды. Төртіншіден, физикалық ұғымдарды оқушылардың практикалық іскерліктер мен дағдыларын, шығармашылық қабілеттерін қалыптастырады. Бесіншіден, оқушылардың алған білімдерінің тереңдігі мен беріктігін тексереді. Алтыншы, сабақта проблемалық жағдаяттар қойып, оны шешуге жәрдемдеседі. Жетіншіден, физикалық құбылыстар мен заңдарды және теорияларды талдауға, қорытындылауға, олардың арасындағы өзара байланыстарды анықтауға жәрдемдеседі. Сегізінші, оқушылардың білімдерін, іскерліктерін, дағдыларын жүйеге келтіріп, оларды дамытады, тереңдетеді. Тоғызыншы, пәнаралық байланысты күшейтуге ықпал жасайды.
оныншы оқушылардың физикаға деген қызығушылығын арттырады. Физикалық есептер, тараулар, абстрактлы және нақты болып мазмұнына қарай бөлінеді. Сонымен қатар зерттеу мақсатына, зерттеу тереңдігіне, шығарылу тәсіліне, күрделілігіне қарай жіктелінеді. Физикалық есептерді шығару субъектінің ойлау қарекетінің негізгі түрлеріне байланысты жіктелінуі. Яғни, на кестеге назар аударып қарасаңыздар, физика есептерін шығарудың әдістері аналитикалық, синтетикалық ой болып бөлінеді. Аналитикалықтың өзі талдау, синтетикалық синтез болып, сонымен олар барлығы де ойлау қарекетінің түрлері болып саналады. Физикалық есептерді шығару жолдарына тоқталайық. Есеп шығару ол логикалық, математикалық, эксперименталдық болып бөлінеді. Математикалық өзі арифметикалық, алгебралық, графиктік және геометриялық болып бөлінеді. Математикалық әдісті қолдану арқылы есеп шығарылғанда физикалық шамалардың арасындағы байланыстар сандық деңгейде анықталады. Физикалық шамалардың арасындағы байланысты тәжірибе қою арқылы анықтау, эксперименттік әдіс арқылы жүзеге асады. Есеп шығарудағы іс-әрекет есептері шығару жоспарын анықтаудан, осы жоспарды жүзеге асыруын жауабын табудан тұрады. Есепті талдау нәтижесі есеп шығаратын субъектінің біліміне, тәжірибесіне байланысты болады. Мына жерде Фридман есеп шығарудағы мынадай іс-әрекеттерді көрсетеді. Назар аударып қарасаңыздар, есептің мазмұнын талдау, шығару жолын іздеу, шығару жоспарын жүзеге асыру, есептің шығарылуының дұрыстығын тексеру. Мектепте физикалық есептерді шығаруда алгоритмді қолдану кең орын алған. Физикалық есептерді шығарудың жалпы алгоритмі есептің шартын мұқият оқып, онда сөз болып отырған процесті не құбылысты анықтау. Есептің негізгі талабын орындау үшін қажетті қандай шамалар берілген немесе қосымша қандай шамалар қажет екенін анықтап алу керек. Келесі шартты белгілер арқылы есептің шартын қысқаша жазу қажет. Одан кейін қажет болса, есептің мазмұнына сәйкес сурет салу керек. Есепті қандай әдіспен және қалай шығару керек екен анықтау, яғни жоспар құру керек. Есеп мазмұнында сөз болып тұрған процесті сипаттайтын теңдеулерді жазу керек. Есепті жалпы түрде шығару, яғни есептің талабына сәйкес белгісіз шаманы анықтайтын теңдеуді қорытып шығару керек. Есептің шығарылуының дұрыстығын тексеру, яғни өлшем бірліктері арқылы тексеріп шығу керек. Одан кейін белгісіз шаманың мәнін есептеп, анықтап алынған мәннің дұрыстығына көз жеткізу керек. Соңында есептің жауабын жазу керек. Бұл бізде физикалық есеп шығарудың жалпы алгоритмін қарастырып шықтық. Есеп шығару ойлау қабілетін дамытудың негізгі бір әдісі болып табылады. Ойлау қабілетінің дамуы сыныпта есеп шығаруды ұйымдастыруға байланысты. Әзір формулаға физикалық шамалардың сан мәнін қойып, есептеу, немесе сынып оқушыларының көпшілігінің шығарылмайтында есептер беру, бір оқушының тақтаға шығып есеп шығаруы, ал қалғандар оны көшіруі, оқушылардың ойлау қабілеттерін еш дамытпайды. Тәжірибе көрсеткендей, көптеген оқушылар есепті шығаруға қиналады. Оқушыларда физикалық есептерді шығару дағдылары мен іскерліктері қалыптаспаса, олардың пәнге деген қызығушылығы, өз күштеріне деген сенімдері жойылады. Оқушылардың есеп шығара алмауының себептері көп. Оның бірі оқушыларға шығаруға берілетін есептердің белгілі бір жүйеде жинақталмауы, және неғұрлым көп есеп шығарса, соғұрлым автоматты түрде есеп шығару ептіліктері қалыптасады деп ойлап, үйге көп есеп берілуі.
Негізгі басты себеп оқушыларды физикалық есептерді шығару әдістеріне үйретпеу. Кейбір есептерді шығару әдісі алгоритмдік әдіске жатады. Яғни Мащанский мен Гутман есептерді шығарудың алгоритмдік әдісін оқушыларға үйретуді, ұйымдастыруды былай ұсынады. Сынып оқушылары 2-3 есеп шығарғаннан кейін оқытушының басшылығымен осы есептерді шығарудың әдісін құрайтын қадамдарды оқушылар өздері анықтап, осындай типті есептерді шығарудың алгоритмін құрайды. Содан кейін оқушылар осы әдісті саналы түрде түсініп, меңгеру үшін тақтада біріне екі есеп шығарады. Әрі қарай есептер шығару оқушылардың өз бетімен жұмыс істеуін қамтамасыз етуге тиісті. Мащанский мен Гутман, яғни осы авторлар сабақта есеп шығаруды ұйымдастырудың мына формаларын көрсетіп отыр. Соған назар аударып қарайық. Бұл жерде мұғалімнің есепті шығаруды әңгімелеу әдісімен түсіндіру. Екінші, есепті шығаруға бүкіл сынып оқушыларын қатыстыра отырып, тақтаға бір оқушыға шығарту. Есепті шығару жолдарын сынып оқушыларымен коллектив түрде талдап, содан кейін олардың өз беттерімен дәптерлерінде шығарту. Барлық сынып оқушыларының өз беттерімен есеп шығаруы, есепті шығару барысында кездесетін қиындықтарды кейбір оқушылардың немесе оқушының түсіндіруі мүмкін, есепті сынып оқушыларының бүтіндей өз беттерімен шығаратындығын, оның дұрыстығын қарау. Осымен Боброк оқушыларға есепті шығару іскерлігін қалыптастырудың мынадай әдістерін көрсетеді. Соның бірінші әдісіне тоқталып өтейік, ол дәстүрлі әдіс. Яғни бірінші есепті шығару жолдарын мұғалімнің өзі шығарып көрсетеді. Екінші есепті шығару әдісін бүкіл сынып оқушыларымен талдап, бір оқушы тақтаға шығарып, қалғандары оны көшіреді. Үшіншіден үйге берген тапсырманы өз беттерімен шығару. Төртінші, бақылау жұмысын өз беттерімен орындау. Енді екінші әдісіне көшейік. Екінші әдісінде берілген тақырыпқа шығарылатын есептерді шығартудың жалпы тәсілдерін мұғалім көрсетеді. Бір типті есептерді шығарудың жалпы тәсілдерін қолданып, ұжымдық түрде шығарады. Есептің шарты мен шығару жолын ұжымдық түрде талдағаннан кейін оқушылардың әрі қарай өз беттерімен шығаруы. Есептің шартын өз беттерімен талдап, шығару жолдарын белгілеп, түгелмен есепті өз беттерімен шығаруы, үйге берілген есепті өз беттерімен шығаруы, бақылау жұмысын өз беттерімен шығаруы. Бұл бізде екінші әдіс болды. Үшінші әдіс ол алгоритмдік әдіс. Бұл әдісті қолдану есеп шығаруға үйрету белгілі бір жүйемен жүзеге асады. Бұл жерде бір типті бірнеше есептерді ұжыммен шығару. Мұғалімнің басшылығымен осы типті есептерді шығарудың ортақ жалпы әдісін анықтап, есепті шығарудың алгоритмін құру. Есепті ұжыммен шығару нәтижесінде құрастырылған алгоритмді меңгеру. Осы алгоритмді қолданып, оқушылардың өз бетімен есеп шығаруы. Үйге берілген тапсырмадағы есептерді өз беттерімен шығаруы. Бақылау жұмысын өз беттерімен орындауы. Сонымен алгоритмдік әдісті қолданып есеп шығартқанда жаңа типті есептерді шығару жолын мұғалім тақтаға шығарып көрсетіп түсіндіреді. Есеп шығару жолдарын ұжыммен талдауы. Тақтадағы шығарылған есепті жауып қойып, оқушылардың осы есепті дәптерлеріне өз беттерімен жазып шығаруы. Келесі есептерді өз беттерімен шығаруы. Есептерді шығарудың алгоритмін оқушылардың өз беттерімен құрып, осы типті есептерді шығарудың ең қолайлы тиімді жолдарын анықтау. Және де үш деңгейлі есептерді өз беттерімен шығару. Физикалық есептерді мазмұнына қатысты физиканың жеке тарауларына механика, оптика, тағы сол сияқты қарай, және де тарихи, политехникалық мазмұнды қызықты шығармашылық экспериментті кешенді болып бөлінеді. Эксперименттік есептер мына типтесте болып келеді. Пружинаны белгілі масштабпен теңдей өлшем бірліктеріне бөліп, оның ұзаруы мен оған түсірілген күштің байланыстылығын көрсететін формуланы өрнектеңіз. Екіншісі, берілген сұйықтың тығыздығын ареометрдің жәрдемімен анықтаңыз.
Үшінші физика кабинетіндегі электроқоңыраудың істемейтін моделі гальваникалық элемент, кілт, сымдар берілген. Электроқоңырау бір ақ рет шырылдауы үшін электр тізбекті қалай қосу керек? Оның сұлбасын сызып көрсетіңіз. Қызықты физикалық есептер көп кездеспейді. Оған да есеп мысалы болады. Болат стержінің екі ұшын да бірдей магниттік полюске магниттеуге болады ма? Егер болса қалай, егер болмаса неге деген сұрақтар. Шығармашылық есептердің ерекшелігі зерттеушілік неге деген сұраққа жауап беретін және конструкторлық қалай істеу керек деген сұраққа жауап іздейтін есептер болып екі түрге бөлінеді. Физикалық есептерді шығару тәсілдерінің мынандай түрлері кездеседі. Арифметикалық тәсілде есептер математикалық теңдеулер құрылмай, арифметикалық амалдардың жәрдемімен сұрақтар қою арқылы шығарылады. Бұл тәсіл, мысалы, жылу мөлшерін анықтауда көп қолданылады. Алгебралық тәсіл физикалық формулалардың негізінде математикалық теңдеулер құру арқылы есептер шығарғанда қолданылады. Мұндай есептер физиканың әр тарауында көп. Күрделі, қиын есептердің көбісі осы тәсілмен шығарылады. Геометриялық тәсіл физикалық есептерді шығаруда фигуралардың геометриялық және тригонометриялық қасиеттерін қолдану қажет болған жағдайда пайдаланады. Мұндай тәсіл кинематика, статика, электростатика, фотометрия, геометриялық оптика тарауларына есептер шығаруда көп қолданылады. Бүгінгі дәрісіміз бойынша білімді пысықтау мен бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Физикалық есептердің физикалық білім берудегі маңызы қандай? Физикалық есептерді топтастырудың негізіне байланысты қандай түрлер болады? Физикалық есептерді шығарудың әдістері мен жолдары қандай? Физикалық есептің құрылымы қандай? Пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген нәтиже. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болып тұрыңыздар.